Мы уйдем от формата громких акций и пафосных мероприятий. Президент Касым-Жомарт Токаев аз сөз сөйлеп, көп істін руға шақырды. Ал жауаптылар үшінші мегаполисте атқарып жатқан жұмыстар туралы ақпарат берді. Айта кетейік, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай қалада 4 мектеп пен кітапхана пайдалануға берілді. Ал қасиетті Рамазан айында шымкенттік кәсіпкерлер ауқымды қайырымдылық акциясын жасап, көмекке мұқтаж отбасыларға азық-түлік себеттерін үлестірген болатын. Шымкент қаласында Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығын мерекелеу бойынша жұмыстар жоспарға сай жүргізілуде. Қала бойынша 109 тармақтан тұратын іс-шара жоспарының 63 тармағы аясында жалпы 162 іс-шара өткізілді. Сондай-ақ, биыл қазан желтоқсан айларында 2432 отбасы қоныс тойын тойлайтын болады, деді жауаптылар. Бұдан бөлек Бозарық қосалқы станциясы пайдалануға беріледі. Ол Шымкенттің солтүстік бөлігінде электр энергиясының табышылық мәселесін шешуге көмектеседі. Пәтер кілтін табыстау және қала үшін стратегиялық маңызды объектіні пайдалануға беру қандай форматта өтетіні әзірге белгісіз. Выдача квартир 2432. Бұл іс-шаралар қай форматта өтетіні әзірге белгісіз. Барлығы Шымкент қаласының бас санитар дәрігерінің қаулысына қарай ұйымдастырылады. Әрине, эпидахуал тұрақталса, офлайн өткіземіз. Ал жағдай дұрысталмаса, онлайн режимде өтеді. Сонымен қатар, қалада жастарды жұмыспен қамту барысында бірқатар жоспар бекітілген. Мәселен, жас мамандарды еліміздің солтүстік өңіріне жіберу қарастырылып отыр екен. Әрине, оның барлығы эпидахуалға байланысты. Дегенмен, әкімдіктегілер Шымкент қаласының тұрғындары тәуелсіздік мерекесіне орай ұйымдастырылатын іс-шаралардың барлығын сезінуі керек дейді.